Қазақстан футзалының барлық матчын тікелей эфирде qfutbol.kz сайтында тегін көр. Smart TV немесе смартфоныңа қосымшаны жүктеп, qfutbol.kz-те қосылып, футзалды тамашала. Және бірден командалардың құраммен таныстыруда бастасам. Ордабасы командасының алғашқы бестігі қақпада 2 номері Иван Биелимов, ары қарай 20 номерде Нұрсұлтан Пиялы, 8 номерде Бауыржан Өмірбаев, 11 номерде Расул Қарбаев, 19 номерде Нұрхан Байзақов. Ары қарай қосымша ойыншылар Қайрат командасы алаң ортасынан доп ойынға қосты. Осылайша матч басталды. Кездесудің рефери Нұрлыбек Қалмағанбетов, матч комиссары Қайрат Нақышбаев, екінші рефери Аян Айтқазинов, үшінші рефери Дамир Мұстапаев. Ал сенсация жасауға тырысып көрмек. Міне қақпаға бағытталған Қайраттың тағы бір соққысы. Әлемдік деңгейдегі футзал клубы Еврокубоктерде өнер көрсетеді. Жалпы ұлттық құрамамыздың базалық клубы. Мына жерде доп қақпаның бағанасына тиді. Барлығын ескеретін болсақ, Қайрат командасы алаңда өнер көрсетуде. Ал Қайрат сапында Жахангир Рашидті көріп отырмыз. Демек оларда бестік ауысты және мынау тамаша гол бұл. Өте әдемі голдардың бірі. Бұрыштама добының позициясынан ойынды жалғастырады. Жақсы шабуылдардың бірі және бұл қарымта шабуыл әдемі. Міне тағы бір гол келді. Бұл жолы капитан Біржан Оразов. Бірінші соққыны Занотта орындаған болатын. Оны қайтара ұшқан допқа. Ойыншылар сапасы жағынан да Қайрат бөлек деңгейде екендігін көріп отырсыздар. Артқа пас, қақпаға бағытталған соққы. Сәл қиыс кетті. Жахангир Рашидтің орындауындағы Жахангир Рашид. Міне қақпаның алдына топты шығарған. Алыстан соққы. Әдемі реакция танытқан еді Занотта. Ал бұл қарымта шабуыл Нарун Сериков. Тағы бір соққы. Байзақовтың соққысы бағананың жанынан сықырып өте шықты. Сұмдық жойқын соққы болды. Нарун Сериков өте жақсы пас. Жақсы шабуыл. Биелима. Пиала. Бұрыштама доба. Өте жойқын жылдам шабуыл жасаған болатын. Ашыбай қателесті. Доп тағы да бағанаға тиіп отыр. Ары қарай ДНР болатын. Қабылбаев кірген болатын. Тамаша. Түбінде қараңыздар. Мармон Өрастың сызбасы жаңағы түсіндіріп берген шабуыл жемісін берді. Арнольд Кнауп соңғы секундтарда есепті. Байзақов болатын. Пиала. Соққы Нарун Сериков. Қалай сүңгіді. Өмірбаевтың соққысынан кейін. Қақпаға бағытталған соққы. Арнольд Кнауп алаңға шыққан екен. 2-2 өте жақсы алдау. Тағы бір соққы. Жол болмаймын десе болмайды екен ау. Виталаның қазір алыс бағанада тізесін жалап өтті. Доп. Бұл кәдімгі гол соғатын 100% мүмкіндік болатын. Не болды? Қазір айбалаңның сыртында Өмірбаев және гол. Гол қадірмен көрермендер. Бұл жерде Өмірбаевтың добы дәл барды ма, әлде Қабылбаев гол соқты ма білмеймін. Қазір қайталап көрсетуді анық байқаймыз. Тағы ескерту қағазы және Пиала қызыл қағаз алып алаңнан қуылып кетті. Капитанға бұл жарасатын қылық емес. Жаңа ғана ескерту қағазын алып тұрған ойыншы ғой. Неге бұлай жасады? Мен түсіне алмадым. Тағы да алаңдағы 5-ші ойыншыға қақпашын алмастырған екен. Алыс бағанаға пас.
Міне бос тұрған қақпаға гол кірмеді. Бағанаға тиіп кейін қайтты. Фалькао. Міне алыстан соққан Нарун Серіков және қандай таңғажайып жағдайда қазір Өмірбаев гол соға алмады. Нарун Серіков бұл жерде еш нәрсе жасамаған болады, бірақ тағы бір соққа. Тағы да және түбінде қараңыздар, Ордабасы айттым ғой, есепті қысқартты. 2-3, 1 минут 46 секунд қалған сәтте Бондаренко минималды нәтижеге дейін қысқартып отыр. Ал Ордабасы ары қарай Розенский 7 секунд қақпаға соққы бағытта білгеру керек, әйтпесе бәрі аяқталатын болды. Фалькао және соққы бар ма жоқ па? Біздің секундомер тоқтап қалды, бірақ ойын жалғасын табуда. Менше болды осымен. Розенскийдің соққысын көрдік. Доп қақпадан қиыс кетті. Дұрыс түсіне алмай қалдық. Кейбір сәттерде уақыт тоқтамаған шығар, ал бұл кездесудің майлы нүктесі. Қайрат командасы сапынан ДНР. Болды. Ойнауды тоқтатты. Матч аяқталды. Есеп 2-4. Қайрат командасы екінші матчта да айна қатесіз бірінші ойынның нәтижесімен ұтып отыр. Бірақ Ордабасы бүгін бізге жақсы көңіл күй сыйлады, қадірмен көріңдер. Сіздерге ұнаған шығар, маған ойын өте жақсы ұнады. Осымен тамам. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар, бірақ біздің эфирден ажырамаңыздар, әлі алда тағы футзал матчтары бар. Қазақстан футзалының барлық матчын тікелей эфирде qfutbol.kz сайтында тегін көр. Smart TV немесе смартфоныңа қосымшаны жүктеп qfutbol.kz-те қосылып, футзалды тамашала.